Армысы құрметті көрермен, эфирде айти әлемінің соңғы жаңалықтары, студияда мен Ернар Тайжан. Марсиандық инкюнитеттік ұшағы қызыл планетаның үстінен 25-ші рейсті сәтті орындап, жылдамдығы жағынан да ұшу қашықтығы жөнінен де жаңа рекордтар орнатты. Бұл туралы NASA реактивті қозғалыс зертханасының инкюнити тобы хабарлады. Олардың айтуынша, тікұшақ өткен аптада 704 метрге дейін ұшып, секундына 5,5 метр жылдамдықты еңсерген. Бұл көрсеткіштер миссия басталғаннан бергі жаңа рекордтар. Еске салсақ, инкюнити алғаш рет қызыл планетаға өткен жылдың сәуір айында қонған, сол кезден бері ақылды құрылғы өзге ғаламшарда 5824 метр қашықтықты бағындырып, Марс атмосферасында 46 минут 31 секунд өткізді. Тікұшақпен бірге миссияға Perseverance атты жүру аппараты жұмылдырылған. Қос құрылғы қызыл планетадағы тіршілік көздерін зерттеумен шұғылданып жатыр. Австриялық стартап Deus Automobiles әлемдегі ең қуатты электромобильді құрастырып жатыр. Vayen атты модель ресми түрде 2025 жылы таныстырылады. Аталған көліктің қуаты 2200 аттың күшіне тең болмақ. Одан бөлек сағатына 100 км жылдамдықты 1,199 секундта бағындырады. Ал максималды жылдамдық сағатына 400 км-ге тең. Әзірге бұдан өзге техникалық мүмкіндіктер мен баға жайында ақпар жоқ. Атап өту керек, электромобильдің 99 нұсқасы шығарылады. Deus Cayenne ресми дебюті Нью-Йорктегі автосалонда өтеді. IDC зерттеу компаниясы дербес компьютерлер мен планшеттердің әлемдік нарығына жаңа болжам жасады. Сарапшылардың пайымдауынша ағымдағы жылы саланың дамуы бәсеңдейді. 2022 жылы шамамен 344 миллион компьютер сатылса, биыл бұл көрсеткіш 3,14%-ға төмендейді. Оған себеп IT нарығындағы электронды компоненттердің тапшылығы мен логистикалық тізбектердің бұзылуы. Онымен бірге планшеттер сатылымында сарапшылар пікірінше төмендейді. Жоғарыда аталған себептерден бөлек планшет секторы үлкен дисплейі бар смартфондар мен ноутбуктердің бәсекелестігі салдарынан теріс динамикаға ұшырауы мүмкін. Егер 2025 жылға дейінгі кезеңді қарастыратын болсақ, IDC деректері бойынша жылдық өсім қарқыны 3,13% деңгейінде болады. Негізгі өсімді ноутбуктер қамтамасыз етпек.